Bunu janazасын шығарамыз деп айтады дейді. Қайт жаназасын шығарасың деп, бұл қазақ деп айтады дейді. Қазақ болғанмен бұл кәпір ғой, бұл Алланы мойындамайды, исламды мойындамайды. Оны Тәңірші Аллаға сенбейтін, менің құдайым мына көк деп, аспан деп айтқан адам, ол мұсылмандардың зиратына жерленбейді ол. Ол шамандар ол. Олар ана христиандардың мазаратына апарыстыр ондайларды. Қазақ болса қазақ бола берсін. Бірақ құрметті жақсылар, мына бала шағамызға еге болайық. Сыртта оқып жүрген, сіз білмейсіз, олар немен айналысып жүрген. Сондықтан да Аллаға серік қоспа балам деп әрдайым өсиеттеріңізді немерелеріңізге, балаларыңызға айтып отырыңыздар. Сонда сол мазаратты біз оны жерлемедік. Неге? Өйткені ол мұсылман емес ол. Оның мәйітін біз шығарған жоқпыз. Біз асылып өлген адамды шығарамыз. Ол егер мұсылман бол, бірақ өз-өзіне қол жұмсаса, біз оның мәйітін шығарамыз. Өйткені ол мұсылман ол. Бірақ ол үлкен күнә жасады. Бірақ ол мұсылман, ол діннен шыққан жоқ. Бірақ адам Алланы жоққа шығарса, оның жаназасына біз қатыса алмаймыз, құрметті жақсылар. Ол менің әкем болса да қатыса алмаймын мен. Өйткені кәпірдің басында дұға жасау, кәпірдің басына жаназа оқу, Құран оқу, оның 7-сін 40-ын өткізіп басында ас беру, бұл харам шариғатта. Кәпір адамға берілмейді ғой. Сондықтан ол біздің қанша жақсы. Сондықтан құрметті жақсылар, альхамдулилля,